күнде сағат төрт жарымда төртте тұратынмнда бір жыл сөйтіп жүрдім ғой көп ақша табу үшін бұл кіс алты жерде жұмыс істеген оқуға түсудегі мақсат сол ақша табу ғой негізі ақша яғни мемлекеттің тұрғынан біз нашар инвестициямыз деп нтан қанша бала алады солар мысалы ер мен айтқан сто процент орындаса қырықбір плюс аладығо қрық бе балдан нтервь жасап жр ғой кәді е ті алып келеді көрдіңіз ба қалай істеу керек ровно бір ай болды ай болды йткені е қалай сезім қалай не өзгерді қарапайым қонақ қуаш мырза өзіңізді бір әдемі таныстыратын еді й ұзақтан алып келетін алыстан ба алыстан бауыржан мырза бауыржан мырза біздің идеал күн элит камптың бірінші лиг қатысушысы сол жерден таныстық былай негізі енді біз мен көрерменсіз өзі иә көрермені сол жерде енді өзі ерекше бір көзге түсті деп айтпай ақ қояйын бірақ ішкі оқиғасымен әңгімесін айтып бергеннен кейін бір есімізде қалды химия пәнінің мұғалімі мұғалімі химия пәнінің мұғалімі қай университетте оқыдыңыз казгуда оқиды казгуда оқыды пожалуйста казгу міне от казгулар отыр қай жылдары оқыдыңыз мен екі мың он төртте бакалавр бітірдім он алтыда магистратура мен мен бітірген жоқ әке шешеңіз кім болып істеген папам жүргізуші болған ә су сатқан сол сарыағашта бұрын су жағады ғой сол кезде су сататын сол бизнесмен десеңізше негізі сондай енді кәдімгі енді что и не есть как бы қарапайым адам бірақ одан бөлек бұл кісі қазір үлкен білдей кәсіпкер деп айтсақ болады иә иә болатын шығар химия пәні бойынша онлайн оқытады ы мұғалім болып жүріп и табысы жақсы өте үлкен табысы бар зі айтатын шығар біз енді пока білмейміз вообще ттб сіз қалай түсіріледі деп ойлайсыз негізі мен ны негізі алдын ала дайындалатын шығар деп ойлағанмын негізі бағана келген кезде де сәл түсініксіз болып қалды і күтіп отырмын әңгімелері мүлдем басқаша дейсіз ғой жоқ қалай ойлайсыз онда тт қалай болады деп ойлайсыз ну как минимум там екі үш күн бұрын дайындалатын шығар деп ойлағамн қалай дайындық деген не ол у сценарий болатын шығар там бүгін мен мынандай сұрақтар қоямын мүмкін тақырып бәрі нақты келетін шығар деп ойлағамын негізі сөйтсе сөйтсем келген кезде қандай тақырып қоямыз деп жоқ сонда кәдімгісөй көрінеді сырттан иә ескендір мырза кейбір нелерге барған кезде сөйтіп мен иә ескендір мырза ойлайтынмын жосықта айналып келетін шығар деп ойлағанмын негізі сөйтсек күшті болып отыр ма кесеңіз жоқ суырып салмақ ақын екен десең импровизациямен жалпы жаңалық көп иә жаңалық өп бүгін андай да такой бір лайтовый формат болатын сияқты деп ойлаймын идеал күнге қатыстық сіз бірінші рекке қатыстыңыз құлан мырза екінші ректің қатысушысы құлан мырза не өзгеріс болды осы уақытқа дейін ә, ақтауға барып келдік ә, ақтаудың алдында москваға барып келдім бірақ мынау ә, соңғы жасаған ә, продуктымыз ақтауда прям мощный өтті ыы ә, бауыржан ә, ә, мырзада сол өзгерістен кейін келіп отқан шығар ана жерде адамдардың төрт күнде прям өзгеріп жатқанын көрдім анау отыз жыл немесе жиырма сегіз жыл бойы түсінбеген ыыы ә, заттарын сол уақытта түсініп ә, адамдардың ә, өзгеріп жатқанын көрдім да бір кісі болды да тоо андай мә бітеді да шыққаннан кейін өмір деген кайф екен ғой дейді да ша өмір деген кайф екен дейді сол бауыржан мырза өзіңіз не түсіндіңіз бұл жерде барған кезде сіз айты, айтып берсеңіз мына жерде бәрін басынан бастаймын жоқ өзіңіз қалай Берді, форматты көрдіңіз иә yeah, yeah, не үшін келдіңіз идеал күнге қалай деп ойладыңыз ақталды ма қандай өзгерістер болды иә yeah, негізі ақталды мен вообще негізі ойда болмаған негізі барам деген ой өйткені оны сіз алдын ала стористе айтып жүрдіңіз ғой давайте кім аукцион сияқты болады дедіңіз ғой мен сол кезде мен ойладым что нереальный нәрсе деп ойладым и мен ондай нәрсе төлеуге дайын емес болған сияқты болдым да и вообще қараған жоқпын да даже ссылканы да басқан жоқпын да и бізде жаңағы бизнес курс бизнес класста болдық қой сол кезде сізде түсіндірдіңіз ғой сол жерде и бір ыыы сол жерде қатысушының біреуінің несін травмасын тапқан кезде мен түсіндім да сол кезде білеймін маған точно бару керек деп ойладым сол кезде сөйтіп машина кетіп бара кезде қасымдағы жолдас баламен тоже ойландық екеуміз бір бірімзі айтп жатырмыз айтыпжатрмыз айтп жатырмыз бір біріміз ну ұқсас келеді травмалар бір бірімізге и бір кезде мен оған айтамын ғой ну түсейін деп жатқан кезде айтамын э давай барайық деймін да сіз точно барасыз и менде точно барамын дедім да бопты деді сөйтіп ақмаржан анама жаздық и содан ары қарай кеттік қой сіз бардыңыз ол кісі ол кісі де да барды ңзш жолда оны сындырып тастадым ғой жолды сатыпңиә жолды са ә, ә, сіз жалпы кәдімгі классический мұғалімсіз бо сонда негізі иә неден казгу түстіңіз казгуға түстім хемия пәнінің мұғалімі негізі жоқ мен классический мұғалім болғанда диплом бойынша мұғалім емеспін негізі негізі мен инженер технологпын бірақ мен мұғалімдікке келудің өзі бір қызық оқиға болды мен негізі екі мың он төртті бітірген кезде мен заводқа жұмысқа кірдім өйткені мен өмірімнің бәрін сонымен елестеттім да өйткені заводта жүремін там айлықпен жұмыс жасаймын бәрі күшті болады деген сияқты сондаймен жүрдім бірақ бір он ай істегеннен кейін мен түсіндім что блин бір процесс айнала берді да күніге бір нәрсе күніге бір нәрсе еі мың жылы мен сол жүз жиырма мың алатын екі он төртінші жылы жақсы ара о мың доллар ғой бес бірде почти yeah, yeah. примео uh -huh. сөйтіп жүрдім да білемін өмір бақи өйсете ма дедім да лучше мен жұмыстан шығайын дедім әлі үйленбегенмін жұмыстан шығып кете салдым просто так мен шықтым да сосын там стажировка бойынша санк петербургқа бардық сосын португалияға бардық сөйтіп сөйтіп жүрдім да португалиядан келе салып сразу үйленіп кеттім жұмыс жоқ ештеңе жоқ жоқ қараңыз португалияға қалай барып жаысыз қадай стажарға маистратураман бардық магистраураға бардық та и келдік та сразу үйленіп кеттім жұмыс жоқ бірақ бұрын жаңағы он ай бойы жұмыс істедім ғой мен соның ақшасын жинап жүргенмін да и сонымен күн көремін дедім да сәлде сосын сөйтіп үйлендік үйленгеннен кейін андай не болған жоқ та қорқыныш болған жоқ тәуекел еттік и сразу үйленіп кеттік та менде әлі мұғалім болады деген ой жоқ та әлі менде ништа как раз ол кезде лаборантқа не болып жатыр еді вакансия болып жатқан еді да и бардың вакансияға именно лаборантқа тапсырамын деймін да тест тапсырам. и тесттан ол кезде 25 бес балдан он үш балл алсаң өтесің да ал мен там он жеті ал ол кезде он үш баллдан көбісі аса екен да сөйтіп он жеті балл алдым да сол жерде мені лаборантқа жұмысқа кіремін деп тұрған кезде бізде алматыда екі бар біреуі хбн жаңағы химия биология оқытатын біреуі физика математикада мен физика математикаға лаборант болып барамын ғой и сол кезде жаңағы химия биологиядағы завуч сол жерде жүрген болады и мен көріп қалады да бала алғанымды сен давай шақырып алады давай сен бізге кел жұмысқа мен сені мұғалім боламын сен бүйтсейші дейді ғой иә иә сен бүйтсе дұрыс сен мұғалім ну лаборант болмай ақ қойса деді да лучше мұғалім бол деді да білмеймін енді мен вообще мұғалім болмағанмын сабақ бере алмайтын шығармын деген сияқты ой болды да ә, давай үйретіп аламыз ғой деді да маған қазір директорға кірген кезде фмның жаңағы сен айт деді да мұғалім боламын деп айт деді да и мен кірдім айттым мен мұғалім болатын болдым ге баратын болдым жақсы ондай вопрос жоқ бара бер деді да и солдым да сол ге барып сол жерде мұғалім болып кеттім жоқ қараңызшы қазақстанда негізі мысалы үшін қазір ауыл шаруашылығына байланысты біз енді әке шешем сол жаңағы сол темамен жүр ғой жаңағы мал асырап бір нәрсе жасап айтады да мә қазақстан негізі өте үлкен ақша жақсы ниетпен ақша бөледі дейді да субсидия береді дейді ше именно мал шаруашылығына байланысты рамазан деген досым бар ол да айтады там төрт бес алты процентпен дамудың өзі мықты мықты кредиттер береді дейді просто ыыы ә, оны ә, біздікілер көп оқымайды білмейді не болып жатқанын екінші кейде сол болады дейді ниеті сәл киім дұрыс келмей қалады дейді да о басқа ниетпен жаңағыдай -кей алты процентке кредит алып там той жасап кету мүмкін деген сияқты сол болады дейді а ә, енді мынау білім нарығына қарасаң сонда қазақстан получается кәдімгідей негізі бір адамдай әйеуір хотя бы формасын жасап жатыр дегенге келуге болады ма сонда қалай болады иә иә егер кәсіпкерлік мысалы дамыған болатын болса мемлекетте мысалы бакалаврға не немесе жаңағы магистратураға соншама жа грант бөлетін қажеттілік болмайтын еді ғой адамдар мысалға қараңызшы ә, сауаттылық индексі деген бар да де? литерес индекс дейді де? ғой ана елде индекс қарасаңыз топ ондықта өзбекстан қырғызстан түркіменстан түрікменстан өңкейстандар тұрадымысаы германия сияқты немесе еуропаның халық мемлекеттері немесе америка сияқты лтар ондықта жоқ да. та ондық емес елулікте жоқ қой олардың мысалы абитуриенттердің яғни мектеп бітіргендердің ары кетсе жиырма отыз пайы жоғры оқу орына түседі бізде 99 тоғыз пайыз жоғарғы оқу орнынға түседі ғой екі мың сегізінші жылы жүз екі пайыз ба болған да оны алдыңғы түспегендер түскен ғой қалып кеткен иә иә мысалы ол жақсы бір көрсеткіш емес сияқты он жаппай бәрі жоғарғы оқу орнына түсу ше егер мысалы еңбек нарығы кәсіпкерліктің себебімен мысалы піскен болатын болса онда мүмкін мемлекете ондай қажеттілік болмайтын б еді да сонша грант бөлудің грант біздің де кәсіпкер ретінде осы жерде кінәміз бар ма сол кезде жауапкершілік деп алайықшы оқуға түсудегі мақсат сол ақша табу ғой ақша табу қажеттілігі бірден босады ал мысалы қазір қараңыз з мектепте жұмысқа орналаса алмайсыз ол бәрі еңбек өтілін сұрайды, да орынсыз сосын тағы бір логикамыз қисық мен түсіне алмайтын мысалы мемлекет білім беруге ақша құйып жатыр енді болашағы болсын магистратурасы сосын бірақ қараңыз мына кісі тура сіз сияқты бізге де қаншама ақша құйды да бакалаврдан грантқа оқып біті бір біртиын құйған жоқ жоқ грантқа оқып бітірдік бірақ бардық та біз оны ақтадық па мемлекетке қызмет еттік па сон өткен жоқпыз ғой ешқайсымыз яғни мемлекеттің тұрғыснан біз нашар инвестициямыз да бізге салынған ақшасы қайтқан жоқ бакалаврда да магистратурада да ыыы мәскеу мемлекеттік университетінде оқып жүрген кезінде анау бір индексті қарадық gci деген индекс global компетитивность индекс дейді да ол бәсекеге қабілетілік индексі естеріңізде болса сол екі мың он үш он төртінші жылдары бәсекеге қабілетті елу елдің қатарына кірейік деп атып әңгіме жүріп еді ғой сол сол индекспен есептелінеді де сол кезде біз елу алтыншы орында тұр екенбіз яғни yani алты саты көтерілсек елу елдің қатарына кіріп тұрмыз екі жүзге жуық критериймен есептелінеді елу елге кіруіңіз кірмеуіңіз қызығы соның ішінде есептеген кезінде қазіргі көрсеткіштің жақсаруына не кедергі деген он факторды анықтап береді кедергі факторды блоктарды ше ә, сөйтіп әр елдікін талдап жатырмыз америкада есімде қаржы жүйесі бірінші орында тұр кедергі фактор ретінде қар қаржы жүйесі иә қытайда инфляция болды бірінші орында фактор ретінде көрсеткіштің жақсаруына ыы ә, ресей беларусь украинаға келдік бірінші орында жемқорлық тұр деп тұр да енді қазақстанға келе жатырық мен бір білмеймін мен жақсы ма жаман ба бірақ сендіп отырмын да бізде бірінші орында коррупция тұрған шығар тура сол жемқорлық тұрған шығар деп ә, таң ғлырғаны коррупция екінші орында тұрды дәл сол жылғы индексті да ашып қарайтын болсақ әлі неге екінші орында тұрған бірінші орында тұрған фактор ыыы сол жылдағыт интервью жасап жүрд ғой кәдімгі бүйтеп ә алып келеді көрдіңіз ба қала істеу керек сол жылдағы елдердің ешқайсында бірінші орында тұрған жоқ бізде ғана тұр да б қарашы қалай келеді енді қара жауабы не жауабы сауатсыз кадр дайындығы бірінші орында тұр да фактор ретінде кедергі мен ана жерден өзімше андай ы тырнақшаның ішіндегі патриот болып қарсы шығамын оу қалай сауатсыз кадр дайындығы дейсіз деп сұрайды да мамандығың не там педагогика магистратурада не оқыдың там қазір не оқып жатрсың сен тірі мысалшың ғой дейді да أي, сен бір мамандықты оқисың оны ақтамайсың басқа салада жұмыс істеп кетесің сауатсыз кадр дайындық мемлекеттің ақшасы сырап болып жатқандығы още сауатсыз кадр дайындаймыз дейсіз мынау кісі соның бір бұл кісі сауатсыз кадр соның белгілі бір деңгеде мысалы сауатсыз кадр деп ойлайсыз ба жоқ өйтіп айта ғой жоқ негізі мемлекет мынау сауатсыз кадр қықы қызыл сауатсыз кадр мынау кісі қуаныш мырза сз қарамасаңызшы жалпы қараңыз да жоқ осы жерде арамызды бұрыса қарасақ болады мен программистпін негізі халықаралық ақпараттық IT деген университетт оқыдым қып қызыл сауатсыз а мін жоқ мен универдің атын білмейтін кәдімгі код жазатынпз жоқ мен қазақшаны айталмай қалдым просто мен екіншісі бойынша бірақ өзім ақша төлеп барып оқығанмын біріншісі бойынша ө сауатсыз кадрмын мен ба ладно мен просто андай мысалы зарплатаң ол кезде мысалы допустим жүз жетпіс мың теңге болса мен былй есептемейді егенмін қорқады егенмін ше мысалы он екі ай он екі айда мен жүз жетпіс мың теңгені қанша табамын соны көбейтуге даже қорқатынмын да неге ну по любому аз көрінеді ғой негізі ол кезде енді ой болады ғо д үйалу кек не болу керек сен бірақ оны есептесең ұй ала алмайтының түсінесің ғой что мен соны соны жасауға қорқатын емім да сол кездеше ы күнге барған кезде ше қуаныш мырза осы нәрсе жаман инсайт болды да адамдар шынымен ана точка асын есептеп сол ақиқат нүктесі ғой кәдімгідей қорқады да ана мойындауға ше шынымен менде өзімді мойындап біраз нәрсені жазған кезде ыыы сен ана б точкасына қимылдай аласың да бірақ ананы мойындай алмасаң ана жігіттер ол өте үлкен күш талап ететін нәрсе ғой қазіргі жағдайды мойындау қазіргі жағдайды мойындау то есть например білмеймін сенің клиенттерің мынанша процент довольный емес иә мынанша ә? процент сенде возврат болып ватыр реально қарау соған бейтін. реально қарау ең қиын нәрсе ол не только ақшалай ол ақшашың бір бөлігі ғана ғой там условно говоря бала шағаммен оказывается мен аптасына тек қана там жиырма минут ойнайды екенмін болмаса там білимн қандай бар менің ағылшын тілі уровеним там интермедити екен деген сияқты ше сен потому что иллюзиямен жүре салған оңай да табысым мынандай екен менде негізі ақша жетпейді екен әйеліме көңіл бөлмейді екенмін деп иә соныбі соны бір сырттан сұрт соны қабылдау сырттан не іздей бересің да бірақ өзіңе келген кезіңде мысалы қабылдай алмайсың да мысалы өте қиын ең қиын нәрсе шындықты қабылдау осы нәрсені былай байқап көрдім да мысалы бізде а точкасынан б точкасына бару керек те бірақ сен б точканың адресін білсең де ана навигаторың істемесе а точкасын көрсетпейді ғой қай жақта тұрғаныңды и сен қай жерде тұрғаныңды білмесең сен б точкасына бара алмайсың да ең бірінші бірінші момент а точкасын шынымен мынау ыыы бауыржан мырза сияқты шынымен қабылдап мен осындаймын деп қабылдаған кезде і окасы көріетін сияты да саған жоқ снандай ой мслы үшін қазір сен сарханда болуы балқашта баштабоуы мүкінсін петроавлда болу сенде любой жерде бола салуы мүмкінсің мыслы таразға бару үшін сен ресурс айа алмайсың да потому что любой жерде мысалы үшн может таразда тұрғаншығарсың сен ужеші иә се болмаса алматы облысы жаңағы жаркент жақта шығарсың сен ші болмаса атырауда то есть біз сондықтан қазіргі халықты мойындау қайтдан айаынер вообще негізі өте үлкен күшті және ерікті и мен сізге айтайын батырлық талап етеді ол қазіргі жағдайды қабылдау это кажется что қабылдау оңай деп ше өте қиын искажение жаман береді негізі бар ғой қазіргі қабылдаушы сосын сіз жаңағы ыыы ә, ары қарай қалай басталды идеал күнге келдіңіз оқыдың митациядан өттіңіз біздің несі бойынша иә ақтауда и содан кейін қай уақыттан бастап жаңағы ол кезде табысыңыз қанша еді сіздің ақтау ақтауға жоқ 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 жаңағы бірінші жаңағы екі мың он тоғызыншы жылы иә екі мың он тоғыз жүз жетпіс мың примерно сондай ай сайын жүз жетпіс мың теңгелігіңіз болды иә оны бір мойындамайсыз айта алмайсыз есептеу сөйтіп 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 жүрдім медитация жасағаннан кейін менде ой болды менде келе береді ғой енді есептейсің ғой тағы да блин айына көбірек табу керек екен ғой деген сияқты сол кезде ғана мысалы енді ол кезде идея андай болды да үй алу керек деген сияқты өйткені үй алу керек не үшін ол болды өйткені ана жақта ата анаң айтады т не ітеп жатсыңда деген сияқты үйге ақша жинап жатсыңдар ма деген сияқты нәрселер айтады и содан кейін тек қана үй туралы ойлайсың да ол жерде и сосын мен ыыы содан кейін алты жерде жұмыс істедім ғой бір моментте алты жерде мұғалім болдыңыз ба жоқ иә почти алты жерде мұғалім проектте бар жаңағы ah. проект бар проекттен басқа қалған бәрі бесеуінде мұғалім болдым ғо өзіңізге уақыт қалды ма сөйтіп табысыңызды қаншаға шығардыңыз сол кезде бес жүз мың ба сондай болды ед по моему бес жүз м андай фильмдерде болады ғой иә моя мама работает в трех работах чтобы накормить нас деген сонда адам өмірде бола ма десем болады екен ғой иә болады екен ондай иә заголовок болып тұр қуаныш алты жерде жұмыс істеген деген мәссаған алты жерде айта аласыз ба айта алмайсыз ба мектепте істедім точно ыы университетте дее мектепте жұмыс істедім десеңізші жоқ мектепте екі орталықта істедім по моему и а еще өзімнің орталығымды ашып алдым кішкентай тек қана химиянан оқыттым да бір кабинет жалдадым и сол жерде ғана оқыттым сол болды сосын казгуда жаңағы проектте болдым ничтада ісдеп жүрсіз екі орталықта жұмыс істеп жатырсыз ништа жоқ ол кезде істедім по моему шғып кеттіңіз иә ол кезде шығыпкеттім уже орталықтарда бара бересіз казгуда болдым химия пәнін мұғалімі керек деген жерге бара бересіз ғой деймін иә ондй болып жүрмін ғой бірақ енді ол кезде мен жаңағы шоуға қатысқаннан кейін уже самооценкам жаман қатты өсті да и маған орталыққа баратын болсам да мен уже уверенмын да өзім ана жақта білім жететін мен оқушыларға түсіндіре алатынын да білемін да сто процент үс ну өзіме уверенмын барған кезде өзім ставкамды айта аламын да мен бұрын мен айтатынмн там екі мың теңге үш мың теңге деп айтатынмын и барған кезде уже алты мың теңге там сегіз мың теңге деген сияқты ставка қоямын да он негізі баға бар нарықта иә бар бірақ мен одан көп айтатын едім да что мен уверенй едім до шо оқушыларға мен оны по любому түсіндіре алатынмын ша любой оқушыға келсе мен түсіндіре алатынмын самоценка қалай көтеріледі сонда сен дұрыстап айтсаңыз просто самоценка ол сенімділіктен пайда болған сияқты самоценка төмен екенін мойындау қаншалықты оңай және қиын любой адам самооценка нормально деп ойлайды дұрыс па иә білмеймін менден сенімділік пайда болған сияқты бірінші өйткені ништа жұмыс істедім иә ништа там азаннан кешке шейін жұмыс істедім и сол кезде менде андай уверенность болды да что әр оқыш келген сайын мен н көзінен көремін ғой то түсінген көрген сайын менде одан бетір там гормондар бөліне береді да и уверенность көбейеді да олже кез келген адамға айтамын кейсің бар ә кейсім бар иә кейс Қейс болды менде жоқ ең үлкен кейс иә ең кейс болды иә кейс болмаса самоценка көтерілу бір түрлі болады иә иә сіз нтға нишқаға дайындайсыз иә жоқ тек ұбт ға дайындаймын кейін уже мынау темаға өзіңіздің темаңызға көштіңіз так мен оған екі мың он тоғызда ғой екі жазда уже ал жұмыс шаршап кеттіңіз иә yeah, шаршап әлі істеп жүрмін онда uh -huh. еще екі мың бастадым онлайнды бастадым екі мың он тоғызда сол кезде ол кезде біріншісінде менде он адам ба жазылды онлайнға екіншісінде жеті ақ адам жазылған ғой ол вообще түсіп кеттісамоека самцена көтеріліп түсе бере түсіп кете екіншісі үшіншісінде е көтеріле бастады да уже мен түсіндім что одан қаттырақ жұмыс істесем көбірек жазылатынын түсіндім да и оқушыларға барынша көп беруге тырыстым ше и сол кезде біз енді ол кезде таргетті тек мен вконтактеде беретінмін да таргет сол кезде соны ғана білетін и сол кезде ең жеңілиә ең жеңіл өйткені сол еді қайдан оқыдыңыз оны сол интернет просто сол жерде беруге болатынын түсіндім өйткені оқушылар сол кезде көбісі вконтактеде отыратын еді да и сол кезде мен көп ақша салсам көбірек оқушы келетінін түсіндім да сөйтіп жайлап жайлап көтерілді ғой сол екі мың тоғыздан жеті адам о, он жеті нормально жеті адам түскен көп мұғалім көп адам екіншісі болмай қалғанда сынып қалады ғой енді значит керек емес мен ешкім керек емес екен значит бұл адам жоқ екен деп бұлд қала өттіңіз осы периодтан жеті адам болғанда үшіншісінде қалай өттіңіз көбейттім ғой мен жоқ жеті жеті период арасы аз қалды мен мысалы ертерек бастап қойдым ша июльдің біріне ма он күн болды арасы өйткені соған оқушылар үлгермей қалды да и жазылуға и бірақ бағанағы бірінші потокта жазылған оқушылар уже результат көрсетті ғой маған аналар келген кезде вот сол кезде мен түсіндім да что ана көбірек ақша салу керек екенін и аналар түсініп жатқанын түсіндім да м ноль болып келген ғой оқушылар вообще там формула жаза алмайды да аша кодын ғана біледі там басқа ештеңе білмейді суды білемін сульфат натрий деген жоқ қой ол кезде иә оны білмейді да даже оны та бінмейдіджесонда адамдарды үйретіп шығасыз да кәдімгі иә соның бәрін үйретіп қанша мысалы егер мен сто процент орындаса плюс алады ғой қырық а қанша айда дайындап оны айда кәдімгі сенімсіз иә иә ол сегізінші класстан бастап он енді мынандай сұрақ неге сіз дайындай аласыз екі айда ал мектептегі мұғалімдер дайындамайды он бір жыл бойы айта кейс иә кейс бар сияқты сол сол бір жағынан кейс бар и жоқ кейс дайындағ дайындалалғаннан кейін шығып тұр ғой кейс ше ал олар дайындалмаса дайындай алмасаң кейс шықпайды ғой мен менді көбінесе бұған мен ол қатты жақсы көретін сияқтымын сол ісімді ше содан кейін шығар деп ойлаймын өз басым сіздерге просто еще ақша төлеп келеді несімен иә иә аша төлйді сіз ответственность аласыз олар ға и о бар иә и бірінші рет осы орталықтан қомақ қомақты мұғалімдер де айлық алады ғой бірақ оларда да ответственность бар ғой жоқ қараңызшы негізі мысалы келгенде енді мұғалім ол тегін оқушылар келеді ғой ол жерде ол таңдамайды ғой мына жерде сіз ақша келгенен кейін мотивация мүлдем басқаша ғой жоқ сегізіні сыныпта нешіші он бірінші сыныпқа дейін белдіңіз да үш сыныптың үш жылдың бағдарламасын екі айда беріп жібересіз иә хбн да жүрген кезде сөйтіп бере алдыңыз ба хбнда жоқ ол кезде ол мес неге бере алмадыңыз ол кезде олар ұбт тапсырмайды олар мысалы қазір айтатан сіз бірақ ее баратын болаңыз тура осылай сегізінші сыптың баласына еі айда сіз он бірінші ыныпқашейін бағдарламсы беріп жібере аласыз ба бірақ мен сол кезде былй жасайтынмн жңаы сегізінші класстың балалары бізде басында ыыы ә, формула жазу по моему кейбір тақырыптарды тоғызда өтеді д олар мен бірақ сол тақырыптарды сегізінші класста беруге тырыспын ана сұрақ ж сұрақ қой жетінші жылдың бағдарламасын екі айда қазір мектептің баласына сіз бір мектепке мұғалім ретінде барып беріп жібере аласыз ба мектепке барып па беруге болатын сияқты бірақ жерде бересіз бе бермейсіз ба бересіз бермейсіз береа арад бере yeah. алсыз сізде фокус болып тұр ғой бірақ и иә фокс оқ прост брақ ол жерд андай бола да теботь жоқ қой ода ия вотсонай болуы мүмкін да онда потреботь жоқ екі айда алу керек деген потребность жоқ и сол сол ғана ұстап қалуы мүмкін жоқ негізі бар мектептің бар ғой мектепте ше іыы есен мырза да ол жағынан мен қолдайтын шығар мектепте негізі ол бала ентға түсіреді деген идея болмайды ғой негізі мектептің функциясы ол жаңағы логикалық причинна следственная связьды білу керек осыны дүние танымы болу керек деп ғана ойлайді ғой негізі ол ент ға түсіп кетсін деген ниет қатты бола ма ма маеке мыра жоқ негізі мектепте мен өлшемінем ма өлшенбейді ғой иә дұрыс па ол өлшене ма жоқ бұл даже сұрақтың өзі дұрыс емес сияқты ол частный мен сен мектептегі ана жерде бүкіл талаптары бар сен ол өзің еркімен жүре алмайсың ол жерде ше мұғаліммен салыстыра алмайсың да а мына жақтағы сен уже өзің жеке келіп жатқан конкретно нақты цель бар ақша төлеп жатқан адамға үйрету ол мүлдем басқаша да запрос бар иә запрос бар қай маған қызық болып тұрған қай уақытта взрыв болды сізде мысалы уже келдіңіз бастадыңыз мына уақыттан бастап түсіне бастады мына салада ақша бар екен мына салада көп адамды оқыта алады екенмін мына салада мен осы жақта мықты нәтиже көрсете алады екенмін деген сияқты маған ол ой бір жылдан кейін келді ғой м екі мың жиырмасыншы жыл жұмыс істеп екі мың жиырмасы емес даже к мың он екі мың жиырманың басында келді даже өйткені ең көп жазылған сол кезде болды да өйткені жаман қатты тарап кетті негізі оқушылардың арасындаше бауыржан ағайағай деген сияқты Ki, ну көп сол кезде реально январьда менде екі мың жиырманың январында уже кәдімгі ең көп жазылған сол кезде болды и e? ең көп ана жұмыстардың бәрін тастап кеткенсіз ба ол кезде уже или тек бір жобаға көңіл бөліңіз ол кезде иә уже менде бәрін тастап кеттім иә тек біреуін ғана жұмыс істедім уже сонымен иә жоқ ана қараңызшы фокус бір yeah. ғана <тылтқасып> жерде болды да сол кезде уже реально атты шынымен де мысалы қазір өйткені көптеген мұғалімдер бар мысалы біреулер сіз сияқты қазір репетитор болғысы келуі мүмкін қосымша осындай үйреткісі келуі мүмкін да мысалы өйткені тони робинснң кітабында да айтады көптеген жаңағы кореялық мұғалім бар ғой ағылшын тілін үйрететін жылына жаңағы 30 миллион доллар табатын шы чисто ол өзінің онлайн осындай курстарын арқылы жасайды да и тура сол сияқты мысалы үлкен мүмкіндіктер бар ғой маған просто қызық болып тұрғаны сіз өзіңіздің орталығыңызды аштыңыз сөйттіңіз соған онлайн қостыңыз дұрыс па иә бірінші yeah. ол басыта онлайн болды ма басынан онлайн, онлайн болды мен ә? басынан yeah. онлайн болды басынан онлайн болды иә басына онлайн болды сол онлай арқасында таныды сізді иә онлайн рқасында таныды мәнінде оффлайнда көп оқуа шақырмайтынмын өйткені оған көп уақыт кететін еді да мхм мынаны айтқым келеді да қараңыз бізде негізі ііі мұғалімдікте жән пидалық көп қой все таки жертва жертва бар ғой мұғалімдіктеші мысаы үшін мен алпыс сегіз мың теңге айлық алы үргенде менң ішімде андай бір ой болатын ну хотя бы қызмет жасап жүрмін ғой деген идея болатын мендеше енді қиналып жүрсің мұғалім ән как жихад соғыс сияқты ғой анау кәдімгідей бір не ғой енді бір как будто бір болашақ үшін көріп жүрсің да и ііі мысалы қазір и бір андай болады ғой сен осы жұмысын жүресің и сізде бах көп ақша табасыз ең үлкен көп тапқан суммаңыз ана тарихта емес сіздің ойыңызша ең көп тауып таңқалған сумма болады ғой қай уақытта болды қанша сумма болды айқ тапқан кезде осы төрт ай бұрын болды ғой сол кезде иә сол кезде енді сіздің о ойын... жоқ қараңыз тарихыңызда ең көп сумма емес сіздің ойыңызша таппай жүрген ең көп сумманы ол ма ровно осыдан бір жыл бұрын болды да өйткені мен ол кезде екі жұмыс бар еді да менде и онлайн бар еді и тағы бір жұмысым бар еді и сол кезде оны тастадым мен отказ бердім да керек емес дедім да и Құрғ осымен фокустың бәрін қойған кезде атты ғой короче қанша т қаншадан қанша үй ұялдым ғой соған цифрлармен айтуға болады ма или болмайды ма он жеті миллионға ұялдық қой сол кезде он сегіз мағанда анау неыс болып тұр да қараңыз бауыржан мырза сіз мұғалімсіз сіз өзіңіздің методикаңыз бар сіз химияныі үйретесіз дұрыс па тура сіз сияқты қырғын қазақстанда мыңдаған мұғалім бар мысалы неге олар чтобы сіз сияқты нәтиже көрсету үшін не үйрендіңіз қосымша өйткені мына жерде бәрің бірдейсіңдер мына жерде почти ші мысалышы иә тағы бірдеңе болды ғой сізге әсер еткен несі бойынша вот не әсер етті маркетинг па не қостыңыз вот сол кезде взрыв болды да мысалышы мен осыдан бір жыл бұрын еще не бастадым ғой жаңа сайтымды дамыттым сайт қостым еще и жаңағы визуал бар ғой вот соны қостым ғой мен сол кезде менде оған дейін менде быт шыт болатын страница болсын басқа не упаковка иә упакова болады сол кезде менде упаковкаға мән бері өйткені ол кезде ол кезде мен түсіндім что адамдарға просто так бере берсең әйтеуір быт шыт қылып страницамен ол кезде адамдар саған сеніммен қарамайды екен да и мен соүсын түсіндім что визуалың нормальный болса и сен серьезный адам деп қабылдайды да и саған о басынан серьезный адамсың негізі серьезный адам ғой бірақ оны көрсете алмай жүрмін да просто и сол кезде жаңағы өзгерткен кезде мен түсіндім же что басқалар ну сырт көзбен де тоже нормально блу керекенін түсіндім да ш қарңыз получается ыы мерек мызаа ғой сіздер по лбому иә жақсылы жаманды там е скенз айтып жатыр ғой любой мұғалім неізі дайындалады де енді безат бір сорлы мұғалім редко болады ғой негізі любой мұғалім дайындалады бұдан проблема жоқ деп отыр значит бұл мұғалімнің сіз сияқты қалаған аңаы он жеті миллионға үй ала алмауын әуелі алла ол бөлек әңгіме бірақ бір себебі осы маркетингті білмеу дегенге сол деп ойлайсыз ба упаковкасы бар сайты бар жаңағы таргет жібере алу иә оны былай түсіндірсем де болады мысалы менде бір досым бар да допустим математиканы нишқа дайындап түсіре алады да сто процент өзіне уверенный адам ну тура кейстері де жақсы сто процент өзіне уверен бірақ мен оған всегда айтамын да жаңағы интернет интернмаркетті оқы оқы десем вообще оқымайды да қабылдамайды егер оны оқитын болса анау ататын мен білемін да сто процент білемін оны жасамайды да бірақ бір миллион ба сондай табадынегіегер қүйене қанша таба алатын еді қосса как минимум екі миллионда ну екі есе үш есе артады ғой я енді аудиториясы үлкен оның негізі жоқ қараңыз мынау иллюзия өтірік қой иә мен егер жақсы маман болсам бәрі маған өзі келеді дегенге рас қаншалықты дұрыс бұл өзіне өзі жақсы мұғалімсің болды визуал анау жаман жоқ оны көрсет сайт жаман жоқ инстаграм жоқ өзін өзі естіп келеді дегенге қаншалықты бұл ол өтірік онда. сияқты yeah. ә, ондай нәрсе келмейді немесе өте көп уақыт кетеді иә өте көп уақыт кетеді ол ондай мұғалімдерде болды ыыы ә, кейбір мұғалім болды который мен мен өзім предлагать еткен мұғалімдер болды мен ондай адамдарға көбінесе предлагать ете бермеймін ше негізі чтобы өйткені мен көп масштабты алдым ғой и сол кезде менде бір биолог болды да мықты биолог мен оған айттым давай бірге жұмыс егер біз жасасақ атамыз дедім да бірақ олда бір ақ нәрсе ұстап тұрды да ол жерде ол завуч еді да бір мектепте ше и жаңағы жылы орнынан ол шыққысы келген жоқ та ана жердеші егер ол жерден шығатын болса ол реально ататын еді ол өйткені мен оның кейстары несін көріп тұрмын да бірақ оны тастаған жоқ и сол кезде қалды ғой әлі сияқта жүр бауырым мырза сіз жаңағыдай қостыңыз маркетинг қостыңыз қаржылық тұрғыда ататын еді да иә масс массалық несені мысалы көп адам ғой біліы упаковканы дұрыстадыңыз сайтыңызды дұрыстадыңыз таргетін не істеткіздіңіз жаңағы төрт ай алдын жақсы табс таптым деп отыр айт аласыз ба қанша таптыңыз тоғыз миллион бір айда мысалы яғни бір айда тоғыз миллион теңге несімен иә яғни қазақстанда мұғалімдер егер жаңағыдай уже айту егер жаңа алды ғана жағын ө, білім жағын оған мән беріп жатқан жоқпыз өйткені бәрінде нормально деп жатырмыз қосымша тағы осындай маркетинг тұлғыларын қосатын болса нормально таба алады иә минимум қанша таба ады деп ойлайсың мысалы как минимум үш төрт миллион табуа болады ғо негізі дұрыстап маркетингі қосса иә просто мен мысалы мынаны түсіндім да еснмы қаншалықты келісесіз мысалы қазір бір маман болып бір ғана пәнді зерттеу жеткіліксіз болып кетті заман талабына сәйкесші сен қасына міндетті түрде не психологияны қосу керексің yeah. не маркетингті қосу керексің сондай болып кетті да яғни осы заманға бейімделу үшін осы заманда шынымен мықты маман болып жаңағыдай үлкен табыс жақсы табу үшін осы болды бұрын мысалы мүмкін тек қана жаңағыдай альтуризм ә, ә, тұрғысынан ә, сен мектепте жақсы мұғалім болсаң жеткілікті болған шығар бірақ қазір уже талап жоғарылап жатыр инстаграм бәрін көріп жатрсың yeah. анау байып жатқанын көріп вжатсың ананың үлкен аудиториясы болып ба жатқанын көріп жатсың тура сондай нәтиеге жеткің келсе онда тағы да қосымша нелерді үйрену керек иә инструменттерді мамандықтар ма yeah. міндетті yeah. түрде yeah. иә жаңағы маркетингті қосқасын а мысалы ше тағы да бірдеңені қосып өзіңді уже ары қарай танытқанға не істегенге деген сияқты и ол заманның талабы сондай болып кетті ма неге бұрынғыдай жеткіліксіз болып қалды деймін да или уже бәрі ақша ақша деп құнығып кетті ма жоқ қаржылық тәбетте бар шығар ол бірақ екінші фактор сияқты қараңыз мен мысалы мектепте жаңағыдай репетитор емес мектепте мұғалім болсам да мен қазір мұғалімдік бір мамандықпен шектеле алмаймын да mm -hmm. мен мұғалімдердің арасында да бәсекеге қабілетті болу үшін сол оқушыларға тиісті деңгейде қызмет көрсету үшін мен кемі бірнеше тағы мамандықты игеруім керек те mm -hmm. ол сол мұғалім а мысалы мына кісінің жағдайында ол маркетингтен бөлек ана бизнес майнзет жатыр mm -hmm. ғой и кәсіпкерлік ойлану ше ол бөлек дүние ғой мысалы мұғалімдік мүлдем оған үйретпейтін мысалы мынандай не бар ыы ә, зерттеулер бар қазіргі нарықта іы ә, еңбек нарығында бәсекеге қабілетті болу үшін сізде кеміш мамандық болу керек дейді да оның үшеуін сіз қайсы екенін өзіңіз таңдап аласыз бірақ бұрынғыдай бағанағыдай бір, бір саланың маманы болу саған жеткіліксіздеу әсіресе қаржылық табетің жоғары болатын болса сен жаңағыдай бірнеше мамандықты дұрыс үйлестіре алған кезде ғана сен жаңағы мәнсаптық немесе қаржылық жетістіктерге жетесің де анау ыыы ә, менде баян деген ұстаз болды да ә, ыыы миллионер ұстазе жаңағықалың нестейміз атын қойып алған и ана кісі өзі казгуда жұмыс жасады мұғалімдерге осындай маркетинг жағын үйретеді и ана кісімен сөйлескен кезде айтады да мысалы көптеген мұғалімдер негізі өте мықты мұғалімдер көп дейді қазақстанда ше yeah. шынымен анау балаларға жаны ашитын не істейтін бірақ соларға қараймын дейді да сол кішкене осы жағынан жаңағы бизнес мышлениемен маркетинг тұрғысынан беретін болсаң ана де армандағы жаңағы жаңа, несіне жеткізетін еді дейді да ол ше менде мәке мысалы жамбыл облысы жамбыл ауданы аса ауылында жеңістің отыз жылдығы атында орта мектепте ә, нұрелі апай деген бар математика пәнінің мұғалімі ғалия әпке бар ағылшын пәнінің мұғалімі жанат апай бар әпке бар бұл биология пәнінің мұғалімі мен енді қанша жерде мұғалім мектеп көріп жүрмін мен әлі бұл кісілер действительно республикалық деңгейдегі мұғалімдер мен мен өзім студент ретінде айтамын да түсіндіру бойынша сол жылдары микроскоп интернет жоқ қой интернет жоқ сол жылдары мысалы мен білмеймін негізі кейбір салада мықты болсам осы мұғалімдердің основасын ова, да бірақ ә, бұл мұғалім екен деп бүкіл жаңағы әлі қазақстанның кез келген жеріне барып сіз сияқты оқымайды да ол кісілер неге во первых оны білмейді ол нәрсеніші мен мынандай нәрсені айтқым келіп отыр да ыыы ә, негізі кез келген кәсіпте екі ақ нәрсе бар бірінші сен дұрыстап тұры жақсылап тұрып обещание бересің ол реклама ол реклама обещаниенің бір обещаниені таратудың бір жолы ғой ғойиә мысалы үшін сіз іі неде аты еді ыыы вконтакте де просто сіз жерде уәде беріп жатырсыз да осындай осындай болады деп уәде бере алу уәде беру үшін кішнн самоценка керк еді мойындау керек потому что адам о басынан уайымдап отырса адам редкой болады енді бір жесткий мошенник болмаса негізі адам өзіне уверенны болмаса жақсы реклама жасай алмайды подсознательно ол өзі көп адамда болады бірінші нәрсе екіншісі өткенде ескенмыа айтқандай ол уәдені орындау в принципе осы болды бизнес осы по сути бренд осы жерден болады қателессе қайжерден қателеседі осы екеуінің біреуінен қателеседі біреуі дұрыс жарнама бре амағаннан қателеседі мықты мамандар кейбір адамдар болады жарнаманы қатты беріп қойған кезде қателеседі орындай алмай қалады екеуі егер баланс болатын болса ы ә, мысалы на үшін например үш миллион дегенге мен келісім өйткені үшмиллион үшін қатты қиын емес ну бірақ он бес миллион он лт миллион еңе табу үшін уже сапа корее всего кетіп қалуы мүмкін не факт кетіп қалуы мүмкін жалғыз өзі адам болатын болса бұл жерде уже команда построения дұрыс адам алу деген нәрселер басқа қабілеттер келеді сұрақ қойсам бола ы мысалға арашы с білікті мұғалімдер бар енді бүкіл мектепте барды ол маманд о болмаса біз баяғыда шашылып қалатын едік солар бар бола тұра мысалы сіздердің ойларыңызша неге ол кісілер мысалы жаңағы репетитор болып упаковканы болсын маркетингті болсын үйренбейді неге білмеймін соны жаңағындай қазіргі заманнң тілімен айтқанда монетизацияла алмайды сол білімді іі осыған қатысты жоқ айта алмаймын оіз айтаңыз осыған қатысты мен сол жаңағы баян ұстазымен бірге жаңағы талқыладық та и мынаны байқадым да любой салада екі аудитория бар бір аудитория бар өздерінің ғылыми аудиториясы бар яғни бұрынан келп профессионалдар олар иә өздерінің несі бар олар аз примерно бір екі үш мың адам болуы мүмкін өздерініңсі екінші аудитория бар сол білімді қажет тұтынатын тұтынатын үлкен масса бар mm -hmm. енді иә yeah, любой шығып жатқан маман массаға қарамайды мыналар қарайды мысалы сен бірдеңе жаңалық енгізейін десең ғылыми тұрғыдан мыналар сені жібермейді сен жұмысыңды мынандай любой момент минусыңды айта береді мысалы и жаңағы кісімен жұмыс жасаған жұмыс жасадық қой сол кезде андай проблемаларды байқадық та енді бір өзгерістер инстаграмға шыға бастаса ана ортасы ана жейді жейді жаман жейді ана жаман жейді бір нәрсе жаңалық істесе е э, сен ол қате ғой ол дұрыс емес қой деп яғни э, ә, любой жіберіп жатқан қателікті найзамен қарсы алады да несімен ал hmm. ең керегі мынау аудитория мына халық үшін жұмыс жасайды ғой ұмытып кеткен бірақ өздерінің әлемдерін құрып алған hmm. да и мына жақтағы неден кейін шыға алмайды көбісі мына жаққа қарай а ең қызығы мына жақта да халық тұтынушы қажет етіп жатқан бұларға үлкен де білім керек жоқ бұларға шы біраз кішкене мыналардың хотя бір жиырма пайызын берсең мына білімнің ұшайын -де деп тұр да мынау жоқ мынандай ғой мысалы үшін мысал ретінде түсіндірейін мысалы үшін айтаы допустим сен имамсың сен имамсың и сен имамдығыңа негізі квалификация беретін профессиональный орталық қой и сен мына жақта уже тик токтан шығып істеп жатсаң о вопрос туындайды атака мына жақтан келмейді атака мына ә, ә. жақтан иә сөйті да бұл кісі қорқып қалады любой адам енді ресурсиядан қорқады ғой ә. өйді да қоя салады хотя жамағат мына жақта болуы мүмкін да ел тура солай бір психолог маман болуы мүмкін психолог адам болуы мүмкін бірақ психолог алады да кейбір нәрселерді упрощат етеді то есть қарапайым қылады чтобы халыққа түсінікті болу үшін а массаға массаға түсінікті болу үшін айтады мына ақта айтады да мынау вау мына профессиональная бізге де мысалы айтады ғой ойбай сендер жаңағыдай интернет маркетингтің өте простой инструменттерін түсіндіресің ә. дейді де э, е біз де түсіндіргіміз келеді автоворонканы терең түсіндіргің келеді ананы істегің келеді бірақ ана үлкен масса қабылдамайды ол ақпаратты сен массаға әлі пока мына ақпаратты әлі таргетті инстаграмның профилін дұрыстауды жаңа сайт жасауды үйретесің да а анау арасынан шыққандарға ғана ғана келесі деңгейде сен уже терең үйрете аласың да мысалы айтады ғой имам ағзам ол енді пәтуа шығарған ғой пәтуа шығарады сол кезде ол айтады да ол халықтың деңгейіне қарап жасаған дейді бірақ ешқашан ол өзі онымен амал жасамаған дейді ол одан өзі өте терең нәрсе істеген дейді да өйткені өзі амал жасаған бойынша егер пәту шығарғанда көп халық оны орындай алмай қалтын еді да мысалы үшін мынандай нәрсе бар да бизнесте масштабироваться ету үшін мысалы ү старбакста әлемдегі ең үлкен сеттердің бірі қараңыз старбакс макдональдс савэй kfc бұл брендтер әлемде ең қатты дамыған брендтер бірақ дамуының бір ғана себебі бар негізі үлкен ғана себебі бар бұл операциялардың қарапайымдылығынан арқасында то есть о жерде кофе қаласың саласың и үйтіп объесить ету қелмайды кончно бірақ то есть достаточно понятно өте қатты қиын емес бәрі стандартизиованны бәрі жасалған егер де олар мысалы үшін бір кәдімгі ресторан сияқты істейтін болса мысалы үшн закуп алып келетін болса там ған бір свежий продукт керек болатын болса ол өйтіп масшабировать ете алмайды неге өйткені ол күрделі де ол нәрсе то ст сен күрделі нәрсені ешқашан массабировать ете алмайсың исламның исламныңөзі дін ретінде тарауының бірған себебі қатты қиын емес қой ол қарапайым ғой егер қатты бір қиын жаңағы әудиелік деңгейдегі айтатын болсаң ну может быть қазір бір мұл жарым миллиард мұсылман болса может мың жарым адам шығады иә шықпайды сондықтан негізі дұрыс айтасың мәке ең бірінші жау ол профессионалды ортасы өзінің именно мысалы мұғалім бастап жатса біреу бастап жатса екінші мұғалімдер одан жоғары тұрған мұғалімдер келіп күледі ұрсады қателігін айтады и болды анау ары қарай жүре алмай қалады сол кәсіби жаңағы өзінің гильдиясы ше олар өздері неге мысалы тура сол маркетингті болсын кәсіпті болсын игермейді неге олар сол жерде отыр олар өздерінің лигасы бар сияқты да мен байқадым да несінше и үнемі андай жаңағы ғылыми жұмыстары келген кезде қарасам андай да ыы сен күтсей анау бірінші сенен бірінші жазу керек еді ғой дейді мысалы бір тақырыптытереңірек ністеп алсашы лигалар бар өздерінің лидерлары бар и аналардан аспау керексің и очередь күтіп отрқандар бар ертең аналар қартайып өлетін болса соның орнына мыналар отырады деген сияқты ы прмтвент бар иә кәдімгідей мұрагерлік бар ана жерде мысалы үшін ғой мыа ойын бар деп ойын бар ойында іі счеттар бар например айталық футбол бар ол кісілердің мысалы үшін ойыншы ындай болуы мүмкін да например олар ауыттың санымен счетты ойнауы мүмкін ауыттың санымен шет ойнауы мүмкін болмаса болуы мүмкін білмеймін там угловойдың санымен иә то есть ол ана жақтағы авторитет ол может быть дарын сыйлығының лауреаты деген бір авторитет болуы мүмкін біреуге ол жақта болмасы құрметті ұстаз алтынсарин ба бізде ә. алтынсарин медалі болуы мүмкін ол жерде біреуінде болмаса қандай бі? құрметті азамат құрметті ұстаз деген может сонмен жар жарысатын шығар ол кісілер иә профессиоальный өздерің ортасын өзің бір өзінің бір четы бар ой жақтың ш сче болмайтын еді ғой и ол кісілерге ол ана кәдімгі авторитетный бір тема да ол и бір адам айтады так жігіттер так тоқтайық уговойларың жақсы ауыттарың жақсы но давай мен счетпен ойнайы дейді ғой кәдімгі счетпен онайын воротаға кірген голмен воротаға кірген голмен ойнайық біз дейді ол болуы мүмкін біреуі например жақсы ентға түсудің саны бұлай айтуы мүмкін нифига ентғ ол жеткіліксіз адам өйткені ойлана алмайды машин адамда осонание болмайды сендер ішене өтірі нәрс беріп жатсыңдар деп айтуы мүмкін өйткені мынау кісінің параметрі бойынша адам ну может быть химияның бүкіл табиғатын түсіну керек еді ал сіз айтасыз жоқ маған ент ға түссе болды бітті мен ол кісі бірақ химияны сүймей қалуы мүмкін допускаю ол нәрсе дейсіз да сөйтеді да бір шығады и соответственно бұл счет бойынша қарасаң мынау кісілер онша емес бірақ олардыңсчетымен қарасаң мынау кісі вообще қуып кеткен да потому что не ол дұрыс емес нәрсені санап жатыр да осы именно гол санау сал бұл кісі көбірек гол салғаны үшін а бірақ әлемде негізі чемпионатта футболда голмен санайды негізі ше сөйтті айтады ей кім санап жатыр гол мынау давай онда гол ент ға нәтиже беріп жотырсың ғой айтады онда давай сен кубокқа кел қазақстан келді дейді да бұл кісі уже ақша дұрыс счет санаудың дұрыс жаңа э, эффективді жұмыс жасаудың нәтижесі ғана ғой егер бұл кісі айтса да менің ә, сабақтарымның соңында сен химияның сүйесің деп айтса тоғыз миллион таппай қалуы мүмкін ол шөппен ойнасаң бұл айтады жоқ мен дейді ә, не, мен ентмен а ол уже бүкіл халыққа оказывается ент керек екен сөйтіп не істейді онда ақшамен голосовать етуге дайын да грубо говоря то есть дұрыс счетты таңдаған үшін ғана ақша келіп ватыр ғой деп мен деп. екі не бар деп ойлаймын да тағы да екі причина бар деп ойлаймын да мына ә, бауыржан кісі айтып жатыр ғой ә, көп ақша табу үшін бұл кісі алты жерде жұмыс істеген де біздегі мұғалімдерден негізі көбірек ақша тапқысы келеді бірақ сол көп ақша табу жолын екі үш жерде жұмыс істесем ғана табамын деп ойлайды да жаңағы ол ой ескендір мырзаның айтқан бизнес майндсеттен келеді яғни ол өзінің қазір жеке ә, брендін инстаграмды дамытып шынымен ыыы ә, жаңағындай онлайн нәрсе қоса қосатын болса дамитын еді да вот екінші заты екінші причинасы ну смысл көрмейтін сияқты өйткені көп мұғалімдер өзінің зона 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 комфортасында сында отырып алады ғой өзіне жетеді айлығы жетеді а шынымен бағанағы өзінің баратын б точкасын жақсы өмірді жаңағы идальный күнге келсе барып көрет еді да ол адам мен сіздерге айтайын шын ашы шындықты айтайын мұғалімдерде бизнес майетей жоқ дегенге мен сенбеймін мен сізге айтайын ауылда в основном бәрі сетевойда в основном көбісі жоқ дұрыс па в основном көбісі сетевойда а сетевой қалай бизнес майнеттің бар екенін ау ақша тап жоқ қара қоымша жоқ қараңыз қосымша ақша тапқысы келеді жоқ мен бизнес менет бар деп жоқ жоқпын ол бәрі кәсіпкер мағына білдірмейді бұл қосымша ақша тапқысы келеіні бір ғана бірден бір көрсеткіші менің ойымша керіше желілік маркетинг ол бизнес мансеттің жоқтығын көрсетеі жоқ мен айтқан жоқпын бизнес майнсет жоқтығы тапқысы келетін ала тапқысы келетін дәлелі что адам айта алмайды ақша тапқым келмейді деп то есть в основном көбісі бәрі деп айта алмай ақ қойдым жоқ бір мектепте обязательно бір сетевой маркетингтің бір представителі болады гринвей бар эвена бар арфлей бар басқа ол дұрыс па бар десеңшіенді қш обязательно міндетті түрде бар екіншісі одан қарызға киім беретін адам бөлек категория бар еще қарызға киім беретін категория бар еще әкеліп ше сатады то есть мұғалімдер достаточно өте профессионалды үлкен сообщество ғой төрт жү бес жүз мың ә төр жүз бес жүз мыңдық бар кәдімгі профессиональн үлкен лига негізі ше төрт жүз мын астам төрт жүз мыңнан астам кәдімгідей стабильно ақша алатын аудитория мұғалім мұғалімдер метеп мұғалімдері айлықтары жақсы мғалімдердің иә қазір жақсы иә иә сондықтан да мұғалімдерді бұл жерде мен ақша сол ақшаға қанағат тұтып жатыр дегенге мен сенбеймін мәселе неде сияқты яғни қажеттіліктердің қаншалықты піскен дегендей ше иә мысалға ә, сетевойға бару немесе тағысын тағы сондай бір әрекеттер істеу ә, ақшаны ә, көбейтуге қатысты ол ақша табу керек дегеннен шығатын сияқты сияқтыда егер шын мәнінде мына кісінікі сияқтыа ақша тапқым келекі немесе келеді болса онда табатын еді бәрі и ол үшін қатты сетевой жасап қажеті жоқ та то есть кәдімгі мұғалімдік жұмысмен ақ таба олар таппайды деп жатқан жоқпын тапқысы келеді ғол шынымен бірақ анау баратын б точкасы шынымен зажигать ететін болса табатын еді ғой <су> жоқ <су> кісілер тапқым келеді деп айтады иә и менікін жаңа мескен мемлекеттік университетінде оқып жүрген кезде ана жақтаы кіслер сабақ береді ғой өздерінің бизнестары жоқ бірақ олардың бизнес туралы танымдары сұмдық та қаншама кісілер ананың айтқан ақылын тыңдап сол жерде бір түнде бәленбай миллион істеп кетеді ше мен сол кезде отырып таңғалатын да қалай ынау ананың бәрін біліп тұрып өзі қолданбайды ше сосын әр мұғалімнен сұрай бастадым и бір күні психологияның мұғалімі ең күшті жауап берді да ә, сол кісі айтады менде де бұл сұрақ басалады дейді да біз осыншама қаншама ақпарат білеміз біз неге осыны өзіміз қолданбаймыз біз сонда мынандай бір не бар жаңағы маслау иерархиясын айтады да ә, ыыы ең жоғарғы пигі ол самореализация ғой біз осы біліммен осы білімді қазумен оны түсінумен самореализация болып қойдық дейді hmm. адам былайша айтқан кезде қанағаттанып қойды белгілі бір саланың маманы болу арқылы ше сонымен сенде екінші бір жаңағы мамандықтың шыңын игеруге қажеттілік жоқ та да? уже сезім бар сенде иә yeah, сезім бар сенде сол сонымен әдемі жүрсің да ол бір миллионмен табасың ба жүз мың теңге табасың ба айырмашылық жоқ бірақ ішкі сезім тұрғысынан алған кезде сыртқы жаңағы инстаграмның тағы басқаның әсерінен ақша табу керек еді деген жаңағы оу деп қоясың болуы мүмкін иә ағылшын тілін үйрену керек еді деген сияқты ше а бірақ шынайы түптеп келген кезінде ол мен үшін приоритетте тұрған жоқ болып тұр да түсіндіріп алдың ба иә тем более уже жақсы мұғалім әдетте абырой бар мұғалім әдетте гулжан апай сәуле апай ғой уже уже ол ыіі кәдімгі абыройы бар и в принципе жаңағы ақ иә ақша табудағыдағы тағы да бір бас бірден бір себеп ол біреуге дәлелдеу ата ананың үмітін ақтау деген бір абыройлы болу ата анан мойындату иә мойындату а уж уже мойындап қойғаннан кейін в принципе сенде ол қажеттілік болмауы да мүмкін а мысалы енді сізге енді келдік түсіндік табысыңызды көрдік мұғалімдердің вопросын шештік үйттік қалай миллионер болғанын істейдік идеал күнге келіп осының қай вопросын шештіңіз сіз по идее мен ойладым мен идеальный адам шығармын деп ойладым негізі өйткені адамдармен отношенияда тоже мен достарыммен болсын әйеліммен болсын отношениям жақсы деп ойлайтынмын ше всегда солай ойлайтынмын бірақ е барып көрейінші мен мен чте то бір жерім не то сияқты деген ой болды да менде неге сондай ой болды реально барғанша мен өзімнің минустарымды көруге тырыстым вообще көре алмадым ше вообще іп тұр ғой иә ұрып тұр ғой барғанша до конца бардым ғой до конца отырғанша соны істегенше мен сөйтіп ойладым шықпай мен шықпайтын шығар менде ештеңем жоқ деп ойладым точно бекерге беріп келетін болдым ғой деген сияқты ой болды да ақшаныше и сол күн бірінші күннен түсіндім ғой что істедік жаңағы техникаларды істедік и сол кезде көрінді ғой бар қандайлар шықты қандай айта аласың ба мысалы мына жоқатты терең болмаса да н мынандай деген жоқ жоқ менде андай ашулық ашулану сезімдері ондай жоқ екен да менде көбінесе андай кінәлі сезіну жалғыздық қалып қалып кету деген сияқты сезімдер болады менде ыыы ну жақсы көру деген сияқты сезімдер солар өшіп қалған екен солар соларды қайтып оятып алдым әкейбір адамардың алдында кінәлі сезнгеннен кейін асқа алдында соны мысалы бір нәрсе ісейін еп атса апимер усоно говоря біреуг бір сыйлық берін десең басқа ана, ана сон, бір адамның адында кінәлі сеінен ке сйлық бер алмай қаласың дабра анадамға сыйлық беру керекеі сн сон е мына адамның алдында сен уже по любому тғы кінәлі сезесің то есть бір кнәлі сезімнен екінші кінәлі сезінесің осы кінәлі сезінуден сен уже басқадан бастамейсің сонымен уже адам өмірінде получается баланста бұл кісі енді историясын білген бұл кісі енді жаңағыдай уже и так онлайн курс ашып мұғалімдердің жаңа көзқарасы не ойлайды не ойламайды өтіп кеткен адам ғой негізі уже ақша тауып жатыр мысалы да бірақ көптеген мұғалімдер осы жерге келіп тіреледі ғой жаңағыдай басқалар не ойлайды қазір мен мына саладан деген сияқты осы вопростардың барлығы негізі идеал күн арқылы шешуге болады негізі иә иә қорқынышыңды басқа не ойлап қалады уайым қайғы бір жобаны бастауда басындағы қорқыныштар несімен иә жоқ айтыңызшы ыы сұраққа сұрақ болып кетті ғой бірақ анау оказывается адам ішіндегі ішкі сезімдері қаншалықты маңыды рөл ойнайды екен сіздің ойыңызша қазір түсіндіңіз ғой енді мен ойлайдын жүз емес мың пайыз деп ойлаймын байқамасаң да мойындамасани иә байқамасаң да мойыдамасын иә дәл солай мың пайыз деп ойлаймын өйткені мен сол идеалық күнн шыққаннан кейін бар ғой менде мына жерімде не болды ша энергия болды ғой артық энергия сезінесің ғой сондай нәрсе сезім болды ше ана жерде ше білеін ойлаым кәдімгі бі, энергиям шығып жарылып кететін сияқты болдым ше и до того қорыққаннан мен сол күні әйеліме звондап ай турцияға билет алайын турцияға Турция ұшып кеттім ғой өйткені шығару керек болды ша ананышы реально сондай сезім болды менде білмеймн сол жаққа барғнан кейін нормально болып қайттым кәдімі кш кбйіп кетті десеңш yeah. иә қазір бір ай болды біткелі уже почти бір ай ровно бір ай болды бір ай болды иә ткен иә қалай сезім қалай не өзгерді сезім қалай бол енді мынандай болды ғой ол кезде ыыы жаңағы достарым болсын ағам болсын мысалы ақша сұрап қалады деп мен ақшаны всегда жинай береді екенмін ше өйткені жаңағы ремонтқа да мысалы мысалы қазір енді акцент салон алған болсам негізі сол кезде менде негізі ну камри алуға болатын еді да негізі негізі ақша сәл қиналсаң соны алуға болатын еді бірақ мен алмаймын да оны өйткені мен егер камерамен жүрсем тағы да басқа басқаша ойлап қалады деген сияқты ол кінәлі сезініп қалады деген сияқты сезім болды да ол тағы да негізі ол бұл ситуацияға негізі оценка бермейміз ғой негізі болды болды иә иә бір соның әсерінен наверное менде көптеген блоктар пайда болды да соның әсерінен бір ой қос оламыны эмоция мен сезімге қатысты м енді инстаграмды көп аудитория біледі бұны бірақ ттбның аудитория үшін ыыы ә, эмоция мен сезімнің ара жігін қатты түсіне бермейтін сияқтымыз да көп адам үшін екеуі бір бірінің аудармасы сияқты ғой негізі олай емес та эмоция ол көбінесе сыртқы бір жаңағы ситуациядан бізде туындайтын биохимиялық өзгерістер оны біз басқармаймыз жоқ ол эмоция бізде биохимиялық өзгерістер туындайды ол эмоция одан ағн кейін ол эмоция енді ары кетсе бір бетімізден бір мимикамен ғана көрінуі мүмкін ол сондай бір миллисекундтарда да жаңағыдай стресс ситуациясында бірдеңкеде болады ал одан кейін ол сезім күйінде біздің ағзамызда өмір бойы өмір сүруі мүмкін сезімге ауысады да яғни кез келген эмоция сезімге ауысады мысалы бауыржан мырзаның мысалында айтатын болсақ бұл кісінің бауырларына аңа қарындасына деген махаббаттың болуы ол эмоция махаббат ол эмоция енді осы махаббат ол егер дұрыс формада көрініс тапса жақсы көруге айналады да дұрыс сезімге ол ол блокқа түссе ол жек көруге айналады да бір источнигі бір бір эмоция ғой бір эмоция александр нил деген педагог айтады да жақсы көру жек көрудің антонимі емес дейді екеуі бір сезімнен ә, бір эмоциядан шығып тұрған екі түрлі сезім ғой біреуі дұрыс көрініс тапқан біреуі бұрыс көрініс тапқан да анау кейде болады ғой бала бір қызды жақсы көресің сезім білдіре алмағана шашын тартасың шашын тартады портфельмен ұрады ол махаббаттан жақсы көре алмай тұр да мысалы баласын жаңағы өтірік айттың деп ұратын ата анада негізі махаббаты бар бірақ жақсы көре алмай тұр да көрсете алмай тұр иә моындау керек да жақсы көре алмай тұрғандығын да, ол жек көріп тұр жек көру махаббаттан шығып тұр егер мысалы махаббат болмаса немқұрайлық болатын болса бәрібір болатын еді да не істеп жатса да екінші бір ситуация жаңағы стресс ол не ол да эмоция стресстік тұрғыдан бірақ ол қалай көрініс тапты жаңағ мен менің бойымда жауапкершілік ретінде ма әлде кінәлі сезім ретінде ма тоет ол да бір дүниеден шығады да бір эмоциядан бірақ екі түрлі көрініс толып кетуі мүмкін да яғни сезімнің көрінуі көрінбеуі мен мен бала тұрғысынан айтқым келетін болса мынау сияқтыдамын егер ата ана баланың құқығын сыйласа оған көп араласпаса негізі автомат түрде баланың бойындағы көп эмоция дұрыс сезімге айналатын еді да сонда мүмкін болашақта бізде оны бір түзету қажеттілігі де болмайтын бе еді бұл ата аларға құлаққабыс ретінд енді идеальны күннен шықтым енді мә бірінші алғашқы күні мен андай да бір жібермейді информация ше кәдімгідей тізем анай ауырып тізем ауыр тізем ауырып жатыр түсінбеймін Ау, мә папаға обида ма кімге обида деп п қай тізеңіз мына оң тізем енді кәдімгідей психосоматика иәну енді кейіннен кейін барып ә, комтаға барып өзім ыыы ә, төртінші күні шықты ғой кәдімгідей қуанышымырза ыыы ә, төртінші күні комнатаға барып ішімнен мына жерден бәрін шығып жатыр сонда бір түсінген нәрсем бізде емес менде <с��> менде бір эго болған кәдімгідей бір эго ал ол эго неден болған ол адамдарды салыстырудан болған да негізі ыыі ә, сен бір адамды жоғары қоясың немесе бір төмен қоясың да мынандай ә, ғой мен де онда істеп немесе жоғары қоясың да сондай болады сонда мен ішінде бір ыыы ә, жетістікке жету формуласы бір сама ну уничтожение арқылы болған да басқаларды уничтожать ету арқылы болған қуаныш мырза күнде жақсы түсіндірді осы нәрсені жетістікке ә, жетудің екі ақ нәрсесі ыыы ә, екі ақ жолы бар біреуі ракетамен ұшасың ракетамен ұшқан кезде бүйтіп ұшасың да сенде по любому құлайсың қалай ұштың солай құлайсың өйткені мен бір істі бастаған кезде екі үш айдан кейін тоқтап қалатынмын бір жобалар бармайтын сонда түсіндім да осы сама бір уничтожение арқылы екенін сондағы бағанағы эгоның шығу тарихын немесе өзіндегі шығу тарихын бір ыыы ә, бір түсінгендей болдым өзім ол мынандай болды та, эго бі, ә? тұлатта, етесін, жақты, да эго деген нәрсе бұл гордость қой кәдімгі иә гордость бір сасық көкіректен туады да бағанағындай өзің бір компенсировать етесің да ал сасық көкірек деген нәрсе бейшаралықтан туатын сияқты да бейшаралық деген нәрсе ол үшін иә yeah, болмас үшін сен соны компенсировать етесің бейшаралық деген сөз не обязательно ақшаң болмауы емес кезінде сенде бір ситуация болған сондай соны компенсировать ету үшін иә менде болмай жатыр деген нәрсені сол гордостьпен жауып алғасың да барлығын а Бишаралық деген сөз бұл өзіңе ответственность алмадан туады да өзің өміріңе ал сіз сол кездегі маған жаман өткен тақырып бағанағы сынақтарды бөліп бердіңіз ғой міні проблема деген мынау қиыншылық деген мынау ә... кризис деген мынау уайым деген мынау анау бір басында бір алгоритм пайда болды да сонда мен ойладым біз көп нәрсені өмірімізде болып жатқан нәрселерді тағдыр ғой сынақ қой дей саламыз бірақ өзіміздің өміріміз өзіміздің қолымызда және біз сол өмірді кәдімгідей ответственность алу керек екен да туында, ал өзіңе ответственность алмау неден туындай? бұл атанаңа туындайды бұл ата анаңа деген реніштен туындайды да өйткені сен кезінде бір нәрсені жасап жатқан кезде мама папа мен қарасай мен дұрыстап жасай жатырмын ғой деген сияқты ғой солардан бір сепарация болмай сол нені ответственность алмаудан туындайды ғой блин е деп мен өзім енді ойлайтынмын ғой мен достаточно мен как бы взрослый адам ответственность алғамын мен нормально ақша табамын мен ондай нәрсе жоқ деп ал ответственность алмау ой жаңағы ата аналарға деген реніш деген неден туындайды бұл тағдырын қабылдамау да е тағдырын қабылдамасаң бұл аллаға деген қарсы шығу да блин андай бір жаман болдым қуанышыа ішке эмоцияларым бәрі шығып бір керемет бір эмоциямен қайттым сондықтан бір публично қуаныштымыа тағы да сізге алла разы болсын деп айтқым келіп тұр осы же рахмет анау ыыы байқаңыз ба ашылып қалған ағам ңгөзгеріп кетті әңгімесі басқа ана кімнің жақсы өзі бар юнг юнг деген енді біз психологияда карл юнгтыңнесі бар жаңағы бір сөзі бар классический сөзі бар адам өзінің ішіндегі өзгеріс адам өз ішіндегі ішіндегісін түсінбегенде сырттай нәрсе тағдыр болып көрінеді дейді да ол нәрсе адам ішіндегі болып жатқан нәрсені түсінбегенде сырттай ол тағдыр болып көрінеді дейді да ыыы мен ойлаймын ішімен жұмыс істеу уақыты әркімге бұл әркімге бір емес шығар просто осы уақытқа дейін осы жерден көрген адам болса мен бір айта салайын жалпы идеал күн деген біздің элит камп бұл ыыы ә, адамның ішке өзінің сезімдерімен жұмыс істеу бойынша үлкен не сбор үлкен иә лагерь ретінде болады төрт күн болы адам эмоциямен жұмыс істейді ол жерде біз бірінші күні істейтін нәрсе бізде не тақырып бар ыыі кімнің ойы деген бар да то есть ой бар кімнің ойы деген тақырып істейміз басында ой бірінші күннен шығады адамдар обычно мен мына ой оказывается менің ойым емес екен ғой деген сияқтышы мен мысалы үшін там оңбаған қолымнан келмейді там болмаса мен мақтаншақпын десең оказывается сенің ойың емес екенін түсінеді біреуден келгенін түсінеді екінші күні бар кто автор дейді орысшасы автор кім дейді деген мына бізде өміріміз болып жатқан кез келген бір қиыншылық болатын болса кім оның автор екенін автор авторствон өзімізге алу турлы айтамыз үшінші күні бізде бар мықты тақырып мен жақсы көремін болды үшінші күні бола тақырып болды тағдырмен танысу деген тақырып сізде болған жоқ ол бірақ деген сияқты ғой тағдырмен танысу деген тағдырмен танысу деген сөз өміріміздегі бізді бізге характер берген бізді түрше шекелендірмей бізге форма берген өзі бір бес алты бір история болады бес алты бір оқиға болады бес алты оқиға сіздің өміріңіздегі тағдырнені өзгерткен да траекторияны өзгерткен соны танимыз тағдырмен танысып танысамыз бұны қабылдаймыз жаңағыкім сияқты біз бүкіл сол ситуацияның солай болу керек екен қабылдаймыз оған шүкіршілік етеміз қатты кетсек тәуемізді етеміз в принцие сл ситациядан шығамыз и төртіншісі бар бұл шведский стол деген бар шведский стол дегн төртнші күн бұл идальы күн біз осы уақытқа дейін бізге берген бір мүмкіндіктерд а емес біз де оказывается мүмкіндіктер ала алатынымызды ал, ал құдай тағала бізге о, көптеген мүмкіндік бергенін ә, түсінеміз сондықтан да осы төрт күндік үлкен бір кемп егер келемін дейтін болатын болсаақша ә, ә, н ә, енді осы бұл тақырыпты өзгеру қазіргі енді құдай қаласа алдымызда болатын біздің кемп бұл ақшаға байланысты ақша блоктарына байланысты өйткені ақша блоктары по болатын болатын түсіндік бұл міндетті түрде ақша ә, таппай қалу емес ол ақшаны жаратып жіберу реклама жасай алмау сауда жасай алмау бағаны көтере алмау қайтадан сата алмау рекламаға шыға алмау болмаса ақшаны жарата алмау өзіне жаңағы ай... сіз айттыңыз ғой үйім ремонт бар бірақ ремонт жасай алмау болмаса ақшаны шашып жіберу бұл өте үлкен көрініс табады ақша шашып жібереді да ә, бұл историялардың бәрін біз аламыз қараймыз ә, бағасы өзі понятное дело бағасы бізде қазір шығып жатыр енді осы плюс емес бір екі миллионға баратын шығар бірақ шығыны ақтайды ақтамайды айтыңызшы жүз пайыз ақтайды алан мырза қаш мырза ана жерде азнан кешке шейін тамақ жейсің комнатаң бар бәрі гостиницаң бар сыйлықтары бар сыйлықтары бар енді ақтамаған не шығын шығын по болады бірақ айтайын деген нәрсем бұл әрине бұл ана біреу тоңып секерді бір у тойып секереді дегендей кейбір адамдар бұны ыыы ана бір керек емес болуы мүмкін өмірнде мысалы үшін ол проблема жоқ ол значит бұл тақырыпта жаңағы біреуге реклама жасай алмау нені бағаны көтере алу ақша жинау ақшаны шашып тастау деген тақырып проблема болмаса өмірімізде ол нормально бірақ егер осыны жөндеу керек екен мысалы мен жаңа сяты ғой мен мысалы үшін ақша табу қорқып қорыпжүрмін да или болмаса андай болады ақша бітіп қала ма деп уайымдап жүресің страшно ғой негізі прикинь ақшаң бар или болмаса ақшаны жаңағы жасырасың шы табысыңды егер бұл нәрсе сізге окей болса өміріңізде вопрос жоқ егер де бір ким то образом өміріңізді б өзгерту керек дейтін болсаңыз онда бізді идеал күн элитом күтеміз төменде сілтемеі қойып қоятын болсақ енді аукцион бар төменп аукционға қатысаңыздар болады бағаны өзіңіз белгілейсіз баға жоқ ыіі бағасын белгеннен кейін дальше уже сіздерге хабарласуымыз мүмкін мәке бұл осымен енді нем керемет мырзалар алла разы болсын керемет бүгін тақырып ашылды деп ойлаймын мұғалімдерді д талқыладық олардың қорқыныштарын а талқыладық иә бәке бірдеңе айтасыз ба соның сөзі ә жаңа сіздің сұрағыа жуап бере салайын жаңа ақтадан кейін қандай өзгерістер болды деп отыр біз ақтаудан кейін келдік қой сол кезде мен байболдан қорқамын деп айттым ғой банада байболдан болудан қорқады екенмін неге ыыы өйткені менде басқа да кейстер бар екен ше негізі ну өмірде иә өмірде жаңағы сабақ беруден бөлек ол мен негізі кітап бастағанмын негізі кезінде жазуды ма жазу бастағанмын ну дайын тұр по идее негізі полный несін бәрі дайын тұр бірақ әлі шығармағанмын да ал егер мен оны тағы да шығаратын болсам негізі ол тағы да негізі ну там екі есе таы көбейеді негізі точно көбейеді негіз. табыс көбейеді бірақ оны тоже жазамайдын мен книга қалдырып қоя беремін кейінге қалдырып қоя беремін да өйткені мен оны жасасам байын деп тұрсыз иә баяйын деп тұрмын да өйткені мен байысам вопрос көп вопрос көп басқалар кінәлі басқалар не істейді жаңағыдай кінәлі сезінмін басында басқалардың қасында иә сондай бай болғаннан ұяламы ғой енді ә, бай болған и кітап қашан шығады кітап бұйырса бір максимум екі айда шығатын шығар бұйырса айда бізге айтамыз ғой бәріне біз бар ғой байғандарыңызды біз сияқты шынайы ниетпен бір грамм қызғаныш қоспай тілейтін адам аз шығар өйткені ата ана кейде қорқып кетуі мүмкін бұзлып кетеді депші әйелің қорқып кетуі мүмкін бауырларың қорқып достарың сәл қызғанып қалуы мүмкін қыза мүмкін біздікі таза өйткені неге сіздер байсаңыздар бізге кейс боласыздар сіздерге мақтанамыз е еклама жасаймыз тағы да байсаңыздар біздің басқа да өнімдеріміздіаласыз содықтан сіздердң байғандарыды біз өте қатты қалаймыз ғой сондықтан бай болыңыздар ыі красавчик болыңыз әке басқа алла разы болсын өткендегі ескендар мырза қонақ болған кездегі шығарылымнан жеңімпаздары осы төменде иә тізім тізім бойынша төмендегі комментарийден қарасаңыздар болады жеңімпаздарды жарияладық солар құтты болсын есеннар мырза алла разы болсын сыйлығыңызға бүгіні сыйлық қой бүгінгі сыйлық негізі әңгімеміз деп ойлаймын бұдан артық не керек ашылды бәрі керемет ашылды алла қаласа келесі шығарылымда кездескенше сау болыңыздар достар